Жыл басынан бері елімізде электросамокат тізгіндеушілердің қатысуымен 15 жол көлік оқиғасы болыпты. Абырой болғанда кісі өлімі жоқ, бірақ әлгі адамдардың барлығы түрлі жарақат алған. Қазір мәселенің аққарасын құзырлы орган өкілдері пысықтап жатырмыз дейді, яғни скутерлерге қатысты жол ережесі бекітіледі. Біздің тілшіміз осы мәселеге қатысты қала тұрғындарымен сөйлесіп көрген еді. Соны тыңдайық. Әріден бастайын, әсілі бұл тақырыпты 4 күн бұрын ұсынған едім. Самокат тебудің тәртібін түсіндірмекке тырыстым. Жалпы дөңгелегі бар құралдардың басым бөлігіне Ішкі істер министрлігі жауап береді. Хат жолдадық, жауап болмады. Күткеніміз сылтауға айналма білмедім, Руслан ағам. Кеше сыбап талды, сынап талды. Әріптестерім тәртіп сақшыларынсыз ақ таспалаудың тәсілін үйреттіміз. Хош, бүгін соны түсіріп көрмекпіз. Бүгінде бас қалада қос дөңгелекті көлікті жалға беретін екі компания жұмыс істейді. Бірінің қызметкерімен сөйлестік. Олардың 550 скутері бар екен. Ай соңында тағы 200-ден астамын алып келеміз дейді. Соған қарағанда сұраныс бар сияқты. Күніне шамамен 300 адам пайдаланады. Арнайы программа бар бізде, клиенттік программа. Сонда барлығы жазылған, яғни ол клиенттің жасы 18-ден жоғары болу керек. Екі адам жүрмеу керек, екі адам айдамау керек. Енді қазір адамдардың көбісі осы самокатқа ауысып жатыр, жаймендеп. Сондықтан қала ішінде жаңағыдай вело жолдарды кеңейтсе, жақсы болатын еді. Енді біз айта алмаймыз толықтай ол кісіге жауап береміз деп. Бірақ жарты 50% біз жауап бере аламыз. Яғни ол жерде сол клиенттің кінәсі болса. Скутермен велосипед жолымен жүруге рұқсат, бірақ бұндай жолдың басым бөлігі тек қаланың сол жағалауында. Оның өзінде кей көшелерден ғана көресің. Әсілі біздің елде самокатпен көшеде жүруге тыйым салынған, сондықтан жаяу жүргінші жолымен ызғытады. Тұрғындар қазір осындай дыбысты жиі естейтін болды. Айналаға қарап, алаңдап жүреміз дейді. Кейбіреулер қалай болса солай жүреді ғой енді. Қарамайды, гүлдетіп қатты жүреді. Бала деген көп мінеді, түстен кейін көрсеңіз балалар, кішкентай балалар көп ойнап жүреді. Болды бір екі рет баланы қақ кете жазған кезде, бірақ қатты бір дискомфорт береді деп айта алмаймын. Енді көп адам болғанда, я ол қауіпті жағдай, бірақ аз адам болғанда енді мен мойымша жүре береді. Әркім енді өзінің жолымен жүрсе, тәртіп сақтап. Қазір самокат тебетіндердің көбі саябақта жүреді. Арнайы жолы бар мұнда. Сәйкесінше, скутер тізгіндеген жандардың жаяу жүргіншілерге де айтары бар екен. Болады, өзіміз білеміз. Қайдан жүрсекті өзіміз білеміз деп жатады. Міне жаяу жүргіншілердің жолы. Мына велосипедке самокатқа арналған жол мынау. Мұндай көп болады. Скорый шақырып күніге көріп тұрамыз. Мына тұстан скорый кеп тоқтап шараларды алып кетіп жатады. Жалпы қала тұрғындары саябақты серуендеу мәдениетін көп ұстана бермейді. Мәселен, мынау қызыл жолақ велосипедпен дәл жаңағы біз айтқан самокат тебетін адамдарға арналған жол. Ал мынау жасыл, ол жүгіретін адамдарға. Ал арғы жағындағы жолдың бөлшегі ол әрине серуендеп жүрген адамдарға арналған. Бұл скутердің жылдамдығы сағатына 20 шақырым. Соқтығысқан жағдайда денеге зақым келтіреді. Жыл басынан бері 15 осындай оқиға тіркеліпті. Әйтеуір адам өлімі жоқ. Қазір министрлік өкілдері самокатқа қатысты нақты ережені бекітіп жатыр. Маусым айында Ерлан Тұрғынбаев осылай деген. Әлі дайын емес ау сол. Себебі жауап жоқ әлі. Белгілісі сол, самокатты 16 жастан асқандар ғана тізгіндеу керек. Енді көшеге шықпа, ақырын жүр дегенді мен айтпасам да жақсы біледі жұрт. Ең бастысы осы қағидан ұстанса болғаны. Бірлік Берікұлы, Серік Қоңырбаев, Саят Рамазанов, қорытынды жаңалықтары.